Магистратура 2026 тестінде ағылшын тілі пәнінен келетін сұрақтарды бірге талдайық. Бірінші сұрақ. We бос орын to the theater tonight. Бізде мына жақта tonight деген нақты сөзіміз бар. Осы сөзге қарап біз сөйлемнің қай шақта жасалғанын анықтай аламыз. Сөйлемде бізде нақты уақыт бар, tonight бүгін кешкісін. Толық сөйлемнің аудармасы біз бүгін кешкісін театрға бара жатырмыз. Енді талдайық. Ең бірінші вариант бізде went. Went деген бізде өткен шақтың етістігі, сондықтан сразу отмена. Дұрыс жауабы бізде we are going to the theater tonight. Бүгін біз кешкісін бара жатырмыз. Өйткені болашақта болуы мүмкін. Нақты жоспарды айтқан кезде біз present continuous'тың структурасын қолданамыз. Оның структурасы бізде субъект. Субъекттен кейін міндетті түрде to be. To be бізде субъектіге қарай үшке бөлінеді. Am, is, немесе are. Бізде мына жақта біз деп тұр. Ал біздің көмекші етістігіміз бізде are. We are going to the theater tonight. Және subject plus to be-дан кейін бізде етістік келетін болса, етістікке міндетті түрде ing деген жалғауды жалғаймыз. Получается, бізде B варианты дұрыс. We are going to the theater tonight. C варианты неге дұрыс емес? Себебі ол жақта present perfect. Ал present perfectте тек біз результатты көрсетеміз. Is going деген бізде субъектімізбен бірге сәйкес келмейді. Ал we going-де структура дұрыс емес. Себебі will-дан кейін міндетті түрде етістіктің бірінші формасы келуі керек. Екінші сұрақ. As soon as my brother бос орын school, he is going to join the army. Бізде сөйлемге қарасаңыздар, ең бірінші бағыныңқы сөйлеммен басталып тұр. Ал бағыныңқы сөйлемнен кейінгі келетін етістіктер міндетті түрде жай осы шақтың формуласында болады. Енді осыны талдаймыз. Бізде дұрыс жауабы A варианты, өйткені my brother lives. He, she, it-тан кейін етістікке міндетті түрде S жалғауы жалғану керек. Live бізде кету, мектептен шыққан кезде, мектепті бітірген кезде ол армияға барады. Live деген бізде жауап дұрыс емес, S деген окончание керек. Live деген бұл past simple, өткен шақтікі. Will live деген бізде структура бойынша именно мына сөйлемге келмейді. Ал will living, will-дан кейін бізде міндетті түрде етістіктің бірінші формасы келеді. Бұл грамматикалық тұрғыда қате. Сондықтан ең бірінші вариант дұрыс. As soon as my brother leaves school, he is going to join the army. Ол мектепті бітіргеннен кейін армияға барады. Үшінші сұрақ. And this time tomorrow, I бос орынға етістік қойымыз керек. In the lake. Ертең дәл осы уақытта мен көлде жүзіп жүрем. Енді болашақта болуы керек іс-әрекетті айту үшін біз future continuous деген шақты қолданамыз. Оның структурасы өте жеңіл. Структурасы бізде will. Will-ға be жалғаймыз. Және B-дан кейін етістікке ing жалғаймыз. Енді осы структура бойынша жауапты іздейміз. Will swim. Will swim бізде future continuous емес, бұл future simple жай. Will have been swimming, future perfect continuous структура бойынша және мағынасы бойынша келмейді. Will be swim. Етістігімізге ing керек және вариант D, will be swimming. Осы вариантымыз дұрыс болады. Ал will being swim деген грамматикалық тұрғыда қате. Получается, at this time tomorrow, I will be swimming in the lake. Ертең дәл осы уақытта мен көлде жүзіп жүрем. Келесі сұрақ. If you бос орынға етістік қойымыз керек. To the station now, you would find him there. Енді бізге структурасына қараймыз. Бұл бізде second conditional темасы. Second conditional біз болуы мүмкін емес іс-әрекеттерге қолданамыз. Сөйлемнің мағынасы примерно осындай. Егер сен қазір барған кезде, сен оны вокзалда табатын едің. Структурасы second conditional'дың if I did, I would do. Осы структура бойынша енді келіңіздер іздейік. If you go. Дұрыс емес, бұл present simple. Бізге did, past simple'да тұрған етістік керек. Gone деген бізде past participle 3, сондықтан біз қолданбаймыз.
Went, міне біздің дұрыс жауабымыз C. If you went to the station now, қазір сен вокзалға барған кезде, сен оны тауып алушы едің. Неге second conditional? Себебі дәл қазір вокзалға барғанмен оны табу мүмкін емес болуы мүмкін. Сондықтан second conditionalды қолданамыз. Will go және would go осы екеуі де грамматикалық тұрғыда сәйкес келмейді. Келесі сұрағымыз I'd rather, бос орынға етістік English, yeah? I'd rather дегеннің мағынасы мен қалайтын едім, немесе мен қалаймын. Керек етістік бізге сөйлеу деген етістік керек. Жалпы I'd rather деген құрылымнан кейін, осы структурадан кейін етістіктің самый бірінші формасы жүреді. Ешқандай infinitive қоспаймыз, ing қоспаймыз, немесе модальды етістікті қажет етпейтін құрылым. Сондықтан I'd rather to speak көбісі қателеседі осы жерде. Міндетті түрде to'ді қосып жібереді, бірақ ол дұрыс емес. Spoken past participle қолданылмайды. Missed speak керек емес. Міне біздің дұрыс жауабымыз вариант D. Speak. I'd rather speak English. Мен ағылшын тілінде сөйлегім келеді. Келесі сұрақ. I saw him last week, but I етістік керек since then. Енді сіздерге бір лайфхак мини. Егер сөйлемнің арасында since деген сөзді кездестіретін болсаңыз, онда ол міндетті түрде present perfect tense деген болады. Белгілі бір нәрсенің результатын айтқан кезде қолданылады. Present perfect tense-тің бізде структурасы былай. Subject, subject-ке көмекші етістіктер have, has, және де етістіктері verb 3 немесе етістігіміз дұрыс болған жағдайда окончание ed. I saw him last week. Мен оны алдыңғы апта көрдім, бірақ содан бері кездестірген жоқпын, көрген жоқпын. I saw him. Мына жақта бізде болымды сөйлем келмейді. I seen. Етістік дұрыс формада тұр, бірақ оның алдында көмекші етістік жоқ, сондықтан қате. See деген дұрыс емес. Didn't see келмейді, себебі бізге результат керек. Вариант E дұрыс. I haven't seen since then. I saw him last week. Мен оны алдыңғы апта көрдім, бірақ одан бері әлі кездестірген жоқпын, көрген жоқпын. Келесі сұрақ. Look, it's Francis. I бос орын him for ages. Енді for ages деген сөзге қараймыз. For ages деген белгілі бір ұзақ уақыттың өтіп кеткендігін білдіреді. Қара, мынау Francis, мен оны ұзақ уақыттан бері көрген жоқпын, және осы кезде бізге көмекке present perfect tense келеді, белгілі бір іс-әрекеттің результатын көрсетеді. Және де оның структурасы subject, белгілі бір адам, адамға have немесе has, және етістіктің үшінші формасы немесе дұрыс болған жағдайда ed окончаниесін қолданамыз. Енді бізде seen деген келмейді, өйткені алдында ешқандай көмекші етістік жоқ. So керек емес, өйткені мына кісі ұзақ уақыт бойы белгілі бір адамды, то есть Francisті көрмеген, сондықтан керек емес. Haven't saw грамматикалық тұрғыда қате. Hasn't seen деген біз келмейді, өйткені I деген бізде субъект, бастауышпен has бірге жүрмейді, сондықтан қате. Получается, бізде дұрыс сұрақ вариант E. I haven't seen for ages. Мен оны ұзақ уақыттан бері көрген жоқпын. Келесі сұрақ. If you бос орынға етістік me about it earlier, I will help you straight away. Егер сен маған ертерек айтсаң, мен саған тез көмектесем. First conditional керек бізге, болашақтағы болуы мүмкін ықтималдығы жоғары ситуацияларға, іс-әрекеттерге қолданылады. First conditionalдың структурасы бізде if plus present simple. If-тан кейін міндетті түрде if I do деп қысқартып жазайын. If I do, I will do. Енді I will help you straight away. Мен саған көмектесемін. Бізге керек етістік, етістіктің бірінші формасында тұрған керек. If I told. Told деген бізде past simple'да тұр, сондықтан сразу қате. Tell бізде дұрыс жауабы tell. If you tell me about it earlier, I will help you straight away. Will tell бізде екі will қатарынан бірге жүрмейді, сондықтан қате. Have told қате, грамматикалық тұрғыда, және had told тоже керек емес. Сондықтан B варианты дұрыс. Келесі сұрақ. Could you make him? Бос орынға етістік қою керек. Singing. Енді біз мына жақта make деген сөзге қараймыз. Бізде прям trip сөз осы болып тұр.
Make деген бізге белгілі бір адамды бір нәрсені жасатуға немесе жасатпауға алып келетін сөз, иә? Осы сөзді қолдана аламыз. Енді мына жақта сөйлемнің аудармасы, оған ән айтуды доғартқыза аласың ба, иә? Ән айтуды қой деп айтшы деген сияқты. Енді make-тан кейін тұратын етістікке біз ешқандай to немесе ing деген сияқты жалғауларды жалғамаймыз. Формуласы өте жеңіл. Былай, make-тан кейін міндетті түрде белгілі бір адам, сосын адамға етістік жалғанады. Етістік бірінші формасында, өте простой формасында келеді. Енді қараймыз, көбісінің жіберілетін қатесі осы жерде. Make-тан кейін немесе басқа let немесе have-тан кейін міндетті түрде to қойып жатады. Ал сіздер қоймаңыздар. To stop. Міне, бірінші жаңа қателесетін жерлеріңіз осы. Stopping деген тоже болмайды. Вот бізде вариант C дұрыс. Could you make him stop singing? Ән айтуды доғарсыншы, айтшы деген сияқты, иә? Stop it бізде past simple, being stop it тоже келмейді бұл жауапқа. Сондықтан вариант C бізде дұрыс. Так, біздің келесі сұрақ. This letter immediately. Осы хат міндетті түрде тез арада жіберілу керек. Енді бізде қарасаңыз, сөйлем зат есіммен басталып тұр. Получается, бізге passive voice. Себебі this letter деген хат өзін өзі жібермейді. Получается, белгілі бір іс-әрекет біреулер арқылы жасалыну керек. Must-ты қолданатын болсақ, осы именно passive voice-тың ырықсыз етістіктің формуласы бойынша must-тан кейін міндетті түрде be деген көмекші етістік келеді, сосын past participle. Енді осы структура бойынша қараймыз. Must plus be plus past participle. Past participle дегеніміз етістіктің үшінші формасы немесе ed жалғанған. Ed-ді жалғаймыз. Егер етістігіміз дұрыс болған жағдайда окончание ed жалғаймыз. Енді this letter are sent деген келмейді. Себебі this letter ол бізде бір зат, сондықтан are келмейді. Is sent-ті қоятын болсақ, ол жай факт сияқты болып қалады. Must send дұрыс емес, грамматикалық тұрғыда must send ортасында be жоқ, көмекші етістігіміз жоқ. И дұрыс жауабымыз бізде E. This letter must be sent immediately. Келесі тапсырмамыз the printing press in the 15th century. 15-ші ғасырда осы басып шығаратын құрал ойлап табылды дейді. Енді осы жақта бізде passive voice ырықсыз етіс көмекке келеді, соның структурасы. Белгілі бір заттың қалай жасалынатыны маңызды емес, ол просто фактпен айтамыз. Енді the printing press дұрыс вариантымыз бізде, давайте бірге талдаймыз. Ең бірінші has invented. Has invented дұрыс болуы мүмкін еді, бірақ бізде мына жақта 15th century деген нақты уақыт тұр. Сондықтан has invented дұрыс емес. Бізде B варианты дұрыс болады. The printing press was invented in the 15th century. Так, келесі сұрақ. The longer I look at the picture, the босорын I like it. Енді осы структураға, то есть осы құрылымға қарайтын болсақ, сөйлем зәмен басталып тұр, және белгілі бір нәрсемен эмоциясын өзінің салыстырып тұр. Мен осы суретке қаншалықты ұзақ қарасам, соншалықты ол маған ұнай береді. Енді жауаптарын талдайық. Most деген бізде күшейтпелі шырай, суперлатив, ол типа ең деген мағынаны білдіреді. Ол келмейді. The more бізде дұрыс варианты вариант B екен. The longer I look at the picture, the more I like it. Мен осы суретке қараған сайын ұната берем. Much деген келмейді, many келмейді, little деген тек кішкене деген мағынаны білдіреді. Оны дәл осы сұраққа немесе жауапқа қолдана алмаймыз. Так, келесі сұрақ. I spend time on my work if I work hard in class. Енді логикалық сұрақ. If I work hard in class. Егер мен сыныптың ішінде өте жақсы, активны жұмыс жасайтын болсам, үйде мен дәл сол сияқты көп уақыт құртамын ба? Әрине жоқ. Егер мен сыныпта көп уақыт оқып жұмыс жасайтын болсам, үйде мен азырақ жұмыс жасаймын. Себебі барлық жұмыстың барлығын сыныптың ішінде жасап тастадым. Енді давайте талдап тастаймыз. List деген бізде күшейтпелі шырайда тұр.
Бұны біз қолдана алмаймыз. Ол ең аз деген мағынаны білдіріп тұр. Lesser деген ол формально английскийда, бұл жерде қолданылмайды. Little дегенді қолдана алмаймыз, себебі дәл осы сөйлемге оның қатысы жоқ, иә? Less вариант D бізде дұрыс. Және most деген вариант бар екен. Most деген бізде тоже дәл осы сөйлемге келеді деп айта алмаймын, иә? I spend less time on my work if I work hard in class. Мен жұмысты азырақ жасаймын, егер мен соның барлығын сыныптың ішінде бітіріп кететін болсам, деген мағынаны білдіреді. Келесі тапсырма. At the hotel there were neither showers, бос орын, bathtubs. Жалпы neither деген екеуі де емес деген мағынаны білдіреді. Иә? Сөйлемнің мағынасы отельде душта болған жоқ, ваннада болған жоқ деген мағынаны білдіріп тұр. Енді бізде neither мен жұп бола алатын сөзді табуымыз керек. Жалпы жұбы осы neitherдің грамматикалық тұрғыда болсын, былай тұрғыда болсын, nor болады. At the hotel there were neither showers nor bathtubs. Or деген немесе деген мағынаны білдіреді. То анау болған жоқ, то мынау болған жоқ деп айтуға қолданылады. Or деген, иә. Either деген екеуінің тек біреуін ғана айтқан кезде қолданылады. No деген сөйлемнің арасында кездеспейді, ал not деген дәл осы сөйлемге жарасып тұрған жоқ. Енді толық сөйлем. At the hotel there were neither showers nor bathtubs. Ал егер де сізге магистратураға жүйелі, нақты дайындық керек болса, біздің парақшамызға тіркеліп, келесі видеоларды қараңыз.